Өмір қиын болса да сүру керек, көңіл күймен таңертең тұру керек. Өзгелерге күн сынды жылу беріп, ішің жылап тұрсаң да күлу керек. Басылса да жалының сөнбеу керек, сарқылса да қайратың көнбеу керек. Жылағанды жұбатып, жылы сөзбен өзің құлап жатсаң да өлмеу керек. Тағдырым деп қимылсыз жатпау керек, жақыныңды оқ сөзбен атпау керек. Өзің өліп кетсең де сыр айтқанның сырын ашып, досыңды сатпау керек. Жалғанды емес, шындықты айту керек. Ашу келсе, сабырмен қайту керек. Білмегенде сұрасаң, айыбы жоқ. Бос уақытты білімге сарқу керек.